Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Эфирде мүмкін емес ток-шоу және мен Дәурен Бабамұратов. Тарих ұлттың айнасы. Себебі тарихыңды айқындамай, ертеңгі болашағыңды бағамдау мүмкін емес. Ал талқылау тарасының талайын көрген қазақтың тарихы қашан бүтінделеді? Не жазылды, не қалды, не кедергі? Міне, бүгін осы сұрақтарға жауап іздейміз. Ендеше студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Тарих ғылымдарының кандидаты доцент Досалы Салқынбек мырза. Шоқан Уәлиханов атындағы Тарих және этнология институтының директоры, тарих ғылымдарының докторы профессор Хангелді Әбжанов мырза. Қоғам қайраткері жазушы профессор Смағұл Елубай мырза. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің профессоры, тарих ғылымдарының докторы Берекет Кәрібаев мырза. Шоқан Уәлиханов атындағы тарих және этнология институты директорының орынбасары, тарих ғылымдарының докторы Светлана Смағұлова ханым. Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің доценті, тарих ғылымдарының кандидаты Шәмек Тілеубаев мырза. Доцент тарих ғылымдарының кандидаты Нұрлан Атығаев мырза. Құрметті студия қонақтары, біздің бағдарламаның дәстүрі бойынша экранға назар аударайық. Бірінші сюжет. Тарих кез келген халықтың, кез келген ұлттың болашағын айқындап берері сөзсіз. Ендеше шынайы, жүйелі, бірізді тарихқа қол жеткізу бүгінгі қазақ елі алдындағы басты міндет. Осы күнге жеткізген бабалар қанының, жанының аманаты. Жан-жақтан көз алартып отырған мына қауырт заманда өз-өзіңе бүтін болмасаң, өзгелердің біздің жайымызды ойламасаңық. Соның айғағы болар ғаламтор сайттарындағы «Қазақ тек 15-ші ғасырда пайда болған, оған дейін болмаған» деген ақпараттардың бары және аз емес. Жарайды, ғаламторда кім көрінген ойына келген жаза береді деп мән бермеуге болады, бірақ өз қара көздеріміздің тереңде жатқан қазақ тарихынан әлі күнге бейхабар екендігі қынжылтады. Мен дөп басып айта алмаймын қашан пайда болған, бірақ ол бұрыннан бар. А оның қашан пайда болған, оны тарихшылар өздері айналысын. 15-ші ғасырда пайда болған, өйткені Абылай хан ханымыз бүкіл 300-ді қосып, жаңағы қазақ халқын біріктіріп, жаңа ел сөйтіп пайда болған. Сол бұрыннан бар қазақ әлгі батырлары, мысалы Қыпшақтың несіне де, мысалы көне деп айтсам болар екен. Қайналып тұрмын болшы. Қазіргі әдебиеттерде сол жаңағы 15-ші ғасырлардан бері қарай көне берді. Алғашқы хандары Кереймен және еді, соңғы ханы Қасым хан 1847 жылы. Тарихтың білмейміз. Қазақ боп, ұлт боп құрылғанына бір 1000 жыл болып отыр деп ойлаймын өзім сондай пікір. Сол 14-ші ғасырлардан бастап хандық болғалы бері ұлт боп өз алдымызға. Жәнібек пен Керей бастаған топтың арқасында осы қазақ хандығы кеңінен таңылып, бәрінен бұрын алда келе жатыр. Қазақ халқы бұрыннан бар, әйтеуір соны білемін, басқаны білмеймін. Білмеймін. Қазақ негізі хандығы сол кезде құрылған. Оған дейін қазақтар болған, бірақ басқа хандықтардың құрамында. Кімдер бөлініп шықты ғой? Керей мен Жәнібек сол кезден бастап пайда болған шығар. Мысалы 1465-66 аралығында пайда болды деп ойлаймын, білмеймін. Оған дейін бірден хандыққа құрылған кезде ғана қазақ болды, ал оған дейін болған жоқ па? Жоқ. Ол кезде қыпшақтар да біздің неміз ғой. Қазір біз айтып тұрмыз, просто нақ точкасын білмейміз, точкасын білмейміз да. Солай шығар деп келатымыз. Нақ атауымыз кім екен енді оны білмейміз. Біз бір ұлт боп, бір жер шарында табан тіреп тұр екенбіз, өзіміздің арғы тегімізді міндетті түрде білуіміз керек деп ойлаймын. Сол үшін мектеп оқулықтарына енгізу керек, тарихты негізі бүтіндей өзгерту керек деп ойлаймын. Қайтадан жазып шықсын тарихшыларымыз. Өзімізге белгілі кеңес дәуірінде осы қазақтың рулық, мынау тайпалық қоғамын зерттеуге мүмкіншіліктер берілген жоқ. Бұл бағытта зерттелген ғалымдардың еңбектері тіпті
пайдаланудан алынып тасталды. Негізгі шындық сол қазақ халқы сол өзінің байырғы адамзат пайда болған осы қазақтың жерінде өмір сүрген халықтардың негізінде қалыптасқандығын айтамыз біз. Мынау таңбалы тастар, әртүрлі тағы да басқа мынау түркі заманынан қалған тасқа басылған ескерткіштер, бұлардың барлығы осы қазақ халқының тамыры тереңде жатқандығын бізге айғақтайды. Сөздің шыны керек, мемлекеттік хатшы баяндамасын осыдан бастады. Алдымен қазақтың этногенезін айқындау керек. Ежелден тілі, ділі, діні бір тайпалар өмір сүрген. Олар жаңағы көршілес тайпалар, туыстас тайпалар, бауырлас тайпалар, рулар. Осылардың ішінен қай әулет жаңағы билік басына келсе, сол әулеттің, қай әулеттің алап астасып, мейманасы асса, соның мемлекетте тайпалық бірлестікте соның атымен аталып келген. Осылардың бәрі бірінде бар тайпалар екінші бір мемлекеттің құрамында болып отырған. Сақ пен ғұн туралы да, үйсін туралы да осыны айтуға болады. Сондықтан қазақ халқы ау баста қауым ретінде меніңше сонау ежелден келе жатқан халық әрине қауым ретінде өмір сүрді. Тарихқа жауапты азаматтарға бұған дейінде елбасы бірнеше мәрте қозғау саларлық мүмкіндіктер берген еді. 1998 жыл халықтар тұтастығы мен ұлттық тарих жылы, 1999 жыл саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу жылы деп атап берді. 2000 жылды мәдениетті қолдау жылы деп атады. Мәдени мұра бағдарламасын ашты, толықтыру үшін бағдарламаны жалғастырды. Әлбетте ешкімде бұл бағытта жасалған еңбектерді жоққа шығармайды, алайда кемшілік барын да бүгіп қалуға болмас. Елбасы осы тарих қылымында бірнеше рет сындар айтты. Әсіресе мынау бұған бердің съезінде мысалы мектепті оқулығындағы тіпті асыра сілтеушіліктер садақты оғын атқан кезде 10 километрге дейін ұшып кетеді деген сияқты қисыны жоқ пікірлерді сынға алып, одан кейін кешегі жалпы бірдей еңбек қоғамына қарай 20 қадам мақаласында әсіресе Қазақстан тарихындағы күрмеуі шешімей отқан мәселеге тағы да көңіл аударды былтырғы жылы. Бірақ тарихшылар бұл жағдайды да түсінбей қалды. Ал осыдан кейін барып қана биылғы жылы мемлекеттік хатшы осы елбасының тапсырмасымен тікелей халық тарих толқынында бағдарламасын негізге алып, қазіргі кезде тарихты зерттеуде жаңаша бір бағыттың жүруі қолға алынғанын біз байқап отырмыз. Иә, ұлттың этногенезінің динамикасын көрсеткен ұлттық тарихты жазуға кеңес өкіметі мүмкіндік бермеді. Алайда енді мұндай мүмкіндікті жібермеуіміз керек. Қытайдың тарихшысы бар, Субейхай деген. Сол 7-ші ғасырдағы түргеш қағанатын, мысалы, бұл қазақтың қағанаты деп айтады. Өйткені оны көп дәлелдер келтіреді. Осының құрамындағы тайпалардың бәрі қазіргі қазақтың құрамында бар деп. Өйткені ол кісі 4 томдық қазақ тарихын жазған адам ғой. Сонда жаңағы сөйтіп мысалдар келтіреді. Ал басқа елдің тарихшылары өсіп жатқан кезде біздің өзіміз жоқ, біз 15-ші ғасырдан ақ пайда болдық. Бұрынға дейін жаңағы ешқайда сонда біз көктен түсе қалдық па, екі аяғымыз салбырап халық деген болған ғой. Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің профессоры, тарих ғылымдарының докторы Ғабит Кенжебаев шынайы тарихтың жазылмауы тарихшылардың кінәсінен емес, қоғамның қасіретінен деп білем дейді. Ал ұлт тарихының ежелден барын дәлелдеуге қазақ сөзінің этимологиясына қатысты айтылған төмендегідей жорамалдарды да ескеру артық етпес. Қайсақ деген термин негізге алынып отыр, яғни сақтардың негізі, сақтардың ұрпағы деген қассақ деген, яғни қассақ, нағыз сақ, сақтардың ұрпақ деген ұрпағы деген термин негізге алынып отыр. Әрине өкінішке орай бұл бағытта да нақты міне қазақ сөзі осы кезде пайда болып, осындай негізде жүзеге асты деген пікір әлі толық тарихымда қалыптасқан жоқ. Қазақ атауы қайдан шыққан деген тақырыппен журналды алғаш ашқан кезде қазақ ұлыларының жазғандарын бергенбіз. Соның ішінде мысалы Шоқан Уәлихановтың әгі алаша ханның балалары ретінде түсінетін кезі айтатыны бар. Егер темірдің Тоқтамыс ханға қарсы жорығы 1392 жылы басталса, сол жылы қазақтардың алғашқы ханы алаш пен оның балалары өлтірілсе, шамамен мөлшерлеп алаштың 14-ші ғасырдың орта шенінде ғұмыр кешкенін анықталады деген пікір білдіреді. Осы сияқты дүниелер Абайда да бар. Абайдың жаңағы арабтан шықты қазақтың түбі дегені ол жаңағы дұрыс емес. Ол кейінгі мына діндарлардың бұрмалауы. Біздің негізі түбіміз түркі болу керек.
деп жаңа айтатыны бұл жаңа болу керек анық деп айтады. Қазақтың пайда болуы деп жүрген хандық мемлекеттің құрылуына қатысты да тарихшылар арасында келіспеушілік бар. 15-ші ғасыр, ал жылына келгенде даудамай. Аққуш ортан хәмшаянның күйін кешіп, масқара болмайық десек, ойланатын кез әлде қашан жеткен еді. Әлі дау, әлі тартыс. Бір тобы айтады 1428 жылы құрылған дейді. Бір тобы айтады 1457-58 жылдар дейді. Екінші бір тобы 65-66 жылдар дейді. Соның біздің тоқтағанымыз сол 57 мен 58. Әсіресе 58-дің көктемі деген мысалы мына кімнің Берекет Кәрібаев тарих ғылымдарының докторы. Осы жігіттің пікірі көбірек біздің көңілімізге қоныңқырайды. Басқалар қарағанда өйткені айтқан дәлелі негіздірек. Керей мен Жәнібектің бөлініп шығуы Әбілқайырдан. Ал енді халық ретінде, мемлекет ретінде жаңағы аренаға шығу сол 1465-66-ға келетін болу керек. Тарихты мемлекет жасамайды. Сол мемлекетті құрушы ұлт жасайтындығын ескерсек, қазақтың тарихы тереңде. Ендеше бар мәліметпен ішімізден жанжал шығармай бір мәмілеге келіп, бірізді пікірді қалыптастырып, тарихқа енгізіп қоюға болмас пе? Смағұлаға, енді біздің талқылап жүргенімізге осы бір мен есіл келді деп айтайықшы енді бір. 15 жыл болған шығар, біз қазақтың тарихы, қазақ деген ұлт, яғни қазақ деген мемлекет, қазақ деген хандық қашан құрылды деген сұраққа жауап іздеп жүрміз. 1465-66 дейді, 1428 дейді, 1456-57 дейді. Осы нақты дәл уақытын анықтау қаншалықты маңызды? Жалпы осы кезге дейін бір пікір қалыптасты ғой. Сол пікір мысалы қазақ деген халық қазақ этнонимінің астында жиналғаны, топтасқаны ол шынан да Керей Жәнібектен басталды деген ұғым қалыптасты. Ол тарихи шындық қой енді. Оған ешкім дау жоқ. Бірақ енді шолтитпау керек. Қазақ тек сол жерден басталды. Ары қарай не аспаннан түсті ма ол? Олай емес, мүлдем олай емес. Тек қана аты өзгерді, заты өзгерген жоқ. Мына ұлы даланың мәңгілік иесі, мәңгілік қожайыны қазақ деген халық болған. Алтын орданың негізгі халқы қазақ болды ғой. Сол мынау Керей Жәнібектің хандығына ауысқан рулар да сол алтын орданың негізгі рулары болды ғой. Қараңыз, бір тұтас болды. Оның арғы әрекеті беретін болсақ, түрік мемлекетінің құрылуы 552 жылғы, арғы қарай жаңағы сақтар, ғұндар, сақтар болып кете береді. Соның бәрі дұрыс ғылыми жүйе деп ойлаймын. Халық мәңгілік, адам атадан бері созылып келатқан қанымыз мәңгілік біздің ол. Сол кезде қай халық сол жақтан созылса, қазақ та сол жақтан созылды. Аспаннан түскен жоқ. Сондықтан да жаңағы тарихқа қиянат жасап, оны шолтитпау керек деп ойлаймын. Яғни 1465-66-да біз білетін қазақ хандығы құрылды дейміз. Қазақ хандығының құрылуы. Оны немен байланыстырамыз? Тек атаудың келуімен бе? Мұхаммед Хайдар Дулати қазақты бір ғана атау айтты, соған байланыстырамыз. Сол атауға байланысты айтылды енді ол. Атауға байланысты. Хандық. Жалғыз дерек сол. Хандығы мына жылы құрылды деп айтқан жалғыз дерек Мұхаммед Хайдар Дулатидің дерегі. Ал енді қалған даталар ол ғалымдардың пайымынан шығып жатыр. Мен айтар едім, жаңа адам атадан бері деп қалды ғой, Смекең. Мен айтар едім, ғылым тілімен айтсақ, осы далада арғы қазақтардың тұрғаны, өмір сүргені археологиялық тұрғыдан да, этимологиялық тілдік тұрғыдан да, гендік тұрғыдан да дәлелденген дүние. Мәселен, ана Пазырықтан табылған текеметтің өрнегі, оюы, ол тура қазақтық екенін ешқандай дау туғызбайды. Немесе алтын әшекейлер, мынау есіктен табылған алтын адамның, ол да қазақтық екенін ешкімнің күдігі жоқ. Енді антропологиялық тұрғыдан Оразақ Смағұлов дәлелдеді. Қола дәуірінен бері осы далада біздің бабаларымыздың тұрғанын. Мына далада тарихи үдеріс үзілген жоқ. Жалғасып жатыр қашан. Соның соңғы бір нүктесі айтайық, қазақ хандығының дүниеге келіп, одан қазақ деген біздің тарихты сақтамағанымыз. Ал егер тарихтың дөңгелегі бұрылып түспесе, Шыңғыс шапқыншылығынан кейін мына далада қыпшақ деген халық тарих қатынасын шығатын еді. Қыпшақ мемлекеті болып қалатын еді. Тарихтың өзінің түрлі-түрлі оқиғасына байланысты күрт өзгеріп отыратын жағдай бар ғой. Бірақ сабақтастық, жалғастық, қазақтың осы жылдан анау қола дәуірден бері келе жатқаны бұл ғылыми айғақ дүние деп. Бұларда қазақ дегенде бірінші этнос бар. Және этноним дейтін бар.
және саяси термин. Бұлардың этнос жағына келетін болсақ, қазақ халқының бұл этногенезіне сәйкес келеді. Ал жалпы дүниежүзілік ғылымда, этнологияда дәлелденген мындай тұжырым бар. Этникалық процестер немесе этностар өз дамуының барысында 1,5-2 мың жылға созылып барып, белгілі бір ұлттық сипат алады дейді. Қазақ халқының этногенезінің бастауын қола дәуірінен басалсақ, ал оның ұлттық сипат алған кезі 15-ші ғасыр. Ол бір ерекшелігі саяси оқиғалар менен этникалық процесс үрдістер екеу дамып, бір жағы арната тоғысқан. Ал енді Керейме Жәнібектің Әбілқайыр ханнан бөлінуін қараңыз. Егер сол кезде мен өзім диссертациям әлі кітап болып шықпай жатса, сонда бар. 92 тайпадан тұрған көшпелі өзбектер мемлекеті өз ішінде үш үлкен тайпалық одақтан тұрған екен. Біріншісі маңғыттар, екіншісі шибандықтар, үшіншісі кейін қазақтар деп аталған. Мен оны ордай жәнібектер деп жүрмін. Ордай жән ұлысының тайпалары. Осы үш ұлыстың құрамындағы тайпалар шамамен 30-дан асады. Бәрін олардың енді тайпаларын шығу тегін қарасаңыз, біреулері 50% мына кездегі немен келген, маңғол шапқыншылығына байланысты келген тайпалар, ал ордай жәнібек тайпалардың 70-80% арғындар, қыпшақтар, алшындар, үйсіндер жергілікті тайпалар. Ал сырттан келгендер аз. Ал енді жағы қараңыз, Әбілқайыр мемлекет қалай ыдырады? Бірінші болып, Әбілқайыр хандығынан Охастың ұлдары Мұса мен Жаңбыршы бөлініп кетті. Бұл 1451 жылдар. Әбілқайыр ештеңе істей алмады. Екінші болып 1457 жылы Шайбан ұлысының жарысы бөлініп кетті. Берке сұлтан. Мына Әбілғазы Баһадүрдің арғы аталары. Үшінші болып Керей мен Жәнібек бөлініп кетті. Егер сол кезде Керей мен Жәнібек бірінші болып кетсе, мүмкін Әбілқайыр олар жібермеген болар еді. Қырғын болған болар еді. Яғни сабыр төбе сары алтын дейді ғой. Яғни соңынан бөлініп, ең соңында ешқандай жағы не болған жоқ, қиындық болған жоқ. Көрші мемлекеттің іргелес шекарасына көшіп барды. Ал енді бұл нақты қай жылы болды? Бұл айналып келгенде енді Дулатидің өзі сол кезде ар жағын бір құдай біледі деп, ол даталарды бергенде қазір біз бір тарихи оқиғаға байланыс береміз. Ұлы Отан соғысына дейін, одан кейін деп. Ал Дулатида бір датаны бергенде ерекшелік бар стилистикасы. Жағы 890, 840, 850 дөңгелек деп береді. Яғни қазақ хандарының билік ете бастауы Хижраның 870 жылдарынан басталады дейді. Көп мәселе шатастыратын бар ғой, біз өзбек ұлысы мен өзбек ұлысы ұғымымен Әбілқайыр хандығын шатастырамыз. Екеуі бір деп қарастырамыз. Мүлдем олай емес. Өйткені өзбек ұлысын Әбілқайыр хандығын зерттеді деген ғалым Ахметов айтып кеткен. Ешқашан да дейді, Әбілқайырдың билігі бүкіл өзбек ұлысында жүрген жоқ дейді. Сондықтан қазақ ханда Керей мен Жәнібектің Әбілқайырмен араздасуын ол бір жағынан әулеттік соғыс, екіншіден ешқандай дерек ол Керей мен Жәнібек Әбілқайырдың қол астында болды деп ешқандай дерек айтпайды. Жаңа сен өзің сөзіңде айтып қалдың, бұл қазақ хандығының құрылуы деген мәселе қаншалықты маңызды деп. Өте маңызды мәселе. Біз бүгін тәуелсіз мемлекетте өмір сүріп жатырмыз. Өздеріңіз байқадыңыздар ма, осы 20 жылдың ішінде қазақ хандығы осы жылдан құрылған деп дүркіретіп бір тойладық па? Тойлаған жоқпыз. Өйткені дәл қай жылдан құрылғандық жөнінде өзіміздің тарихшылардың арасында біркелкілік болмай жатыр. Осының мәселені енді ары тартып бері тарта бермей бір жерге тоқтамға келетін мезгіл жетті. Жаңа Хангелді Махмұдович айтты ғой, бір негізгі тарихи бір дерек бар деп. Атақты Мұхаммед Қайдар Дуратидің жаңа тарихи рашидіндегі үлкен дата. Жаңағы 1465 жылға баптіріледі. Осы мәселені біз ары тартып бері тарта бермей тура осы тоқтамға біз келуіміз керек. Қазақ хандығының құрылуы туралы кем дегенде қазір 5 пікір бар. Көзқарас бар әртүрлі. Пікір бар. Бірінші пікірді негізін қалаған Велиаминов Зернов. Ол қазақ хандығының құрылуы шамамен 1456 деп айтады. Және сол Велиаминов Зернов сол академик болды. Өте беделді ғалым болды. Оның пікірін ешкім теріске шығарған жоқ. Кешегі 1950 жылдарға дейін, 50 жылға, 95 жыл бойы осы пікір үстем болып келді. Мен кейін бір қызық болып алдым. Осы неге 56 жыл дейді? Сөйтсем, ана парс тіліндегі деректі алғаш орыс тіліне аударған осы Велиаминов Зернов. Оған Шоқан алып келгені бар, басқа Азия департаментін алғандары бар. Сөйтсе былай деп жазған екен. Текст мәтінде мен оның ұйғырша мәтінде, парсша мәтінде қарап, орысша мәтінде қарап салтып шықтым. Неге 56 деген мәтінде жоқ? Ал неге Велиаминов Зернов бұны алған? Қайдан алған? Сөйтсе ол кезде Дешті Қыпшақта Әбілқайыр билеуші болып тұратын деген сөз бар.
соны алғанда жақшаны ашып қазіргі кезде түсініктемені соңына беріп жатады ғой. А ол кезде ондай жоқ, сол жақсаны ашатында бұл 1456 жыл деп қойған. Ары қарай Керей мен Жәнібек Әбілқайырға наразы болып кетіп қалып Қандықұрт дейді ғой. Кейін келе шыққан басылымдарда осы 56 жақсыны ашып береді да, яғни Керей мен Жәнібек 56 жыл бөлініп кетіп Қандықұрт дейді. Міне 95 жыл бойы осы пікірді ешкім жоққа шығарған жоқ, солай келді. Ал бірінші болып бұған жоққа шығарған Семенов, одан кейін өзіміздің тарих факультетін бітірген КазГУ-де Сапар Ибрагимов. Олар тіпті бұл асып кетті. 57 жылға екі томды шыққан кезде қазақ хандығының құрылуын бірі жаңағы Мұхаммед Шайбани ханның Әбілқайырдың немересі өзінің жақтастарымен Орта Азияға кетіп қалуы бар ғой, 15 ғасыр 90 жылдары. Ал Ибрагимов болса, ол қазақ хандығының құрылуын 16 ғасырдың 30 40 жылдарына барды Хақназар ханға. Ол енді структурасын не алды? Мәскеу мемлекеті қалай құрылды? Бірінші Мәскеу князьдығы және айналасын басқа уделді князьдар топтастыра бастады ғой. Сол сияқты Ибрагимов айтады, қазақ хандығы құрылмастан бұрын жеке қазақ сұлтандарының ұлыстары болған. Оларды міне кереметше олар бірігуінің нәтижесінде, яғни ол келіп қазақ хандығының құрылуын Хақназарға келіп тіреп отыр. Бұны жоққа шығарылды. Бұны енді сәтсіз шыққан том деді. Ал келесі үшінші пікір бір мына бес томдық қазақ сыр тарихы жазылды ғой, тарих институты. Сонда Клавдия Антоновна Пешвилян дейтін ұстазымыз, ол ана пікірге де бұрынғы айналып келген аңыздарға сүйенген жоқ, нақты деректі не делінеді соны берді. Яғни қазақ сұлтандарының билік ете бастауы хижраның 840 немесе 1465-66 жылдардан бастау алады. Ар жағын бір құдай біледі. Осы деген датаны алды да қазақ хандығы 65-66 құрылды деді. Осы дата кеше міне 91-ге дейін келді. 91-дің кеше марқұм Манаш Қозыбаевтың кезінде тағы да көп томдық жазылған кезде осы пікір тағы да осыған негізгі алды. Бірақ та мынандай мықты шығыстанушылар бар, Юдин марқұм болып кеткен Султанов, олардың бәрі мойындайды. Яғни Мұхаммед Қайдар Дулатидің айтып отқан датасы 10 жылға дейін қателігі бар, ол шамамен беріп отыр. Мысалы айтайын, бір қана айтайын, қазіргі күнде Ұлықбекті білеміз бәріміз, иә? Ұлықбектің нақты қай жылы, қай күні, тіпті сағатына дейін қайтыс болғаны белгілі. 1449 жылдың 25 октябрінде түске таман. Бұл басқа деректермен мойындалған. Ал Дулати оны тағы да 10 жылға дейін қателесіп береді. Егер оның несін алсақ, Дулати бойынша Ұлықбек 1456 жылы қайтыс болған. Яғни 10 жылдың ішінде айырмашылық бар. Және ол бірінші томы Дулатидің, не алып қалмаңыздар, оның кітабы екі томнан тұрады, екі бөліктен. Екінші кітабы не? Мемуар. Яғни өз көргенде онда бір дата болжаммен айтылмайды. Ал екінші кітабы тарих. Онда жеті дата осында болжаммен айтылады, жеті жерде анығын бір ала біледі дейді. Соның бірі қазақ хандығының құрылуына байланысты. Ары қарай енді айтайын, үшінші келесі пікір. Келесі пікірді негіз қалған бірінші Султанов. Ол айтады, Керей мен Жәнібектің бөлініп кетуі бар дейді. Бірақ ол басқа елге барған жерде қалайша толыққанды мемлекет бола алады? Егер басқа бір билеушіге қарап отырса, қабағына қарап отырса, толыққанды мемлекет емес. Ол мемлекеттің, дербес мемлекеттің басталуының алғаш кезеңі. Ал қай кезде аяқталды дейді? Олар қай кезде дешті қыпшақтан Әбілқайыр Шайбанилық әулетті ығыстырып шығарды? Сол кезден бастап міне дербес қазақ хандығы құрылған дейді. Бұл дейді 1470-71 жыл деп. Мен енді телефонмен сөйлескенімде ары қарай өзімнің пікірлерімді ұсыныстап отырмын. Олай болса қазақ хандығының құрылу барысы бір күнде болмаған, бір жылда болмаған, бір 13-14 жылдан тұратын тарихи желіден тұрады. Оның басталуы бар, аяқталуы бар. Басталуы көшіп кетіп 1457 жылдың күзі болса, ал аяқталуы 1470-71 жылдар. Біз идеологиялық тұрғыдан, тарихи тұрғыдан Ақ Орданың, Алтын Орданың хандарын өзімізге тұлға ретінде, үлгі ретінде пайдалана аламыз ба, пайдалана алмаймыз ба? Алтын Орда деп айтып отырмыз. Алтын Орда дұрыс. Алтын Орда ол бізге тарихымыз байланысты Алтын Орда. Бірақ біз ескеруіміз керек. Сол 13-ші ғасырдың өзінен Алтын Орданың құрамынан жеке бір мемлекеттің қалыптасуы басталды. Бұл Ақ Орда, кейін мынау Орда ежен ұрпақтары қалыптастырған. Сондықтан Алтын Орда емес, біз Ақ Орданың хандарын дәріптеуімізге болады. Ақ Орданың, Қазақ хандығының. Жақында бір аңыз адам дейтін журналға мен бір сұхбат бердім. Сонда Жошы хан туралы әңгіме болып, журналист маған сұрақ қойды. Аға, осы қыз Алтын Орданың қазіргі кезде тікелей мұрагері деп кімдерді айтамыз деп. Қазір орыстар өздерінің Алтын Орданы икемдеп жатыр. Мен сол кезде былай жауап бергенмін. Жалпы орыстың жері Алтын Орданың құрамында болған жоқ.
ол бар болған ол тәуелді, жартылай тәуелді территория болды. Ал Алтын Орданың құрамында болған, Алтын Орданы қалыптастырған тайпалар, халықтар деген болсақ, біздің қазір мына Еділ мен Жайықтың орасы Ақ Орда немесе біздің Қазақстан. Және Жайықта Еділден арша батысқа қарай жерлер Қырым, Астрахан, Татар, Башқұрттар. Енді осылардың ішінен қай халық қазір өз мемлекетін дерес құрып отыр? Қырымда бұрын Қырым республикасы болды, қазір Қырым татарлары бар, бірақ мемлекет жоқ. Астрахан хандығы жоқ, Сібір хандығы жоқ. Татарлардың өзі қазір Ресей Федерациясының қол астында. А осыған келгенде қай осы Алтын Орданың құрамында қай халық қазір дербес өмір сүріп отыр? Қазақстан республикасы. Олай болса қазақ халқы Қазақстан республикасы айналып келгенде алыстан қарайтын болсақ, Алтын Орданың тікелей бір мұрагері деп санай алады. Өте дұрыс айтасыз. А олай болса Алтын Ордадағы және Ақ Ордадағы қандардың бәрі біздің тарихымызда ерекше орын алады. Шынында мемлекеттік хатшының маусымның басында жасаған баяндамасы біздің бүгінгі әңгімемізге үлкен түрткі болып отыр. Жалпы тарихи санамызға үлкен серпін берді. Жаңа берекет бастаған әңгімен жалғастырайын. Шыннан да осы әңгіме қозғалу керек еді. Шыннан да біздің жоғарыдан нұсқау түспесе қимылдамайтын әдетіміз ғой. Шынайы тарихымыз жазылу керек еді. Алтын Орда әлі күнге дейін иесіз қалған тарихтың үлкен империясы. Ондай ұлы империя адамзат тарихында болған да емес. Бұған дейін Қазақстан неге оны мұрагер болудан қорықты? Өйткені Қазақстан коммунистік санадан Ресейменен жаңа қырғиқабақ болғысы келмеді. Алтын Орда Ресейге 300 жыл билік жүргізген империя ғой. Енді шындықты айтатын кез келді. Алтын Орданың жаңағы Ерсайынан бастап Еуропаға шабуыл жасаған кезде негізгі әскері біздің ата-бабаларымыз болды. Балқан тау, ол да біздің көрген тау деген сөз содан қалған. Негізгі әскері ата-бабаларымыз болды біздердің. Ал маңғолдар болатын болса, тарихи деректер 4000 нүкір ғана Шыңғысханға еріп Қазақстанға келген жайлы айтылады. Қалған әскердің бәрі біздің ата-бабамыз. Оны біз мойындаудан қорықтық, өйткені Еуропадан қорықтық, евроцентризмнен қорықтық, Ресей идеологиясынан, анау советтік идеологиядан қорықтық. Енді бәрін жаңағы Марат Тажин айтпақшы, шынайы догмадан құтылып, шынайы айтатын кез келді деп ойлаймын. Өте дұрыс. Светлана ханым, сіз осы жерде тағы барамыз. Ағамыздың сөзіне байланысты айтайын деп отырмын. Алтын Орданы қазақ өзіне жекешелендіріп алғанына мен қарсымын. Ол Алтын Орданың тарихы, тағдыры қазаққа ғана емес, қырғызға да, өзбекке де, татарға да, башқұртқа да, ноғайға да бәріне ортақ тарих. Ал біздің дараланғанымыз, тіліміздің, мәдениетіміздің, мемлекетіміздің дараланғаны ол жаңа Керей мен Жәнібектің Қазақ хандығын құрғаннан. Сол уақытта қазақ деген хандық құрылды, қазақ деген халық пайда болды. Біз соны ұстап жалғастырып келе жатырмыз. Ал енді оған дейінгілердің тарихы, тағдыры, мемлекеті үлкен адамдар, ұлттар қауымдастығына ортақ. Біз оны жекешелендірмейміз. Жекешелендірсек біз тағы қателесеміз. Біз бірақ соған қатысымыз бар екенін мақтан етуімізге болады. Ол Алтын Орданың да бүкіл осы Жошы ұлысын мекен еткен тайпалардың ортақ тарихы деп. Сонымен қатар біз ұмытпайық, мынау Моғолстан мемлекеті болды, Шағатай ұлысының бір бөлігі болған. Онда біздің осы кіші жүздің, ұлы жүздің тайпалары мекен етті. Олардың тарихын айтамыз. Олар да біздің бір үлкен, бір ауқымды бөлігіміз ғой, қазақтың ұлы жүз тайпалары. Наймандары болсын, осы жерде аталған деректерде аталған сол кезде үйсін болсын. Бұл Моғолстанда біздің тарихқа тікелей байланысы бар. Оның тарихын айтсақ, Тоғлық Темірден тартсақ, оның бәрін дәріптеуге болады. Бірақ бізге етене жақыны негізі бұл Ақ Орда хандығы, Ақ Орда мемлекеті. Содан жалғастырып, Ақ Орда қазақ мемлекетінің негізі деп айтып келеді. Ал Қазақ хандығы соның бір даму, жаңа бір көрініс, өз атауымен, қазақ деген атауымен даму кезеңі. Ол дәлелдеген ол. Бізде дерек өте бай, біз білмейміз. Шыны керек біз Мұхаммед Хайдарға бір байланып қалдық та, одан кейінгі Махмуд ибн Валидің Бахр әл-Исран. Екеуін салыстырсаңыз, даже Махмуд ибн Валидің қателескен жерлері бар. Біздің кей тарихшылар оны да байқамайды. Айтады да, мені Махмуд ибн Вали былай жазды дейді.